Жігіттің наласы. Ертеде бір палуан жолаушылап келе жатып, жол жөнекей бір үйге құдайы қонақ болады. Өз атақты бір палуанмен күресіп, соны жеңіп келе жатқан бет екен. Дастархан басында әлгі палуанды қалай жеңген қайта-қайта айтып, мақтана берген көрінеді. Ал оның айтып отырған атақты палуаны босағада шай құйып отырған келіннің ағасы екен. Бауырын жығып, онысын бөсіп айтып отырған құдайы қонақтың әңгімесі келіннің намысына тисе керек, шыдамы әбден сарқылып, әлгі қонаққа қарап: "Сіздің айтып отырғаныңыз менің туған ағам болады. Жеңгенің рас болса, менімен күресіп көр, күшіңді сынап көрейік" депті келін. Нәзік жанды әйел адамның бұл әңгімесі палуанның қытығына тиіп кетсе керек, шамданып қалған ол: "Мына қатын не деп оттап отыр? Бозгілемді астыма салып бір илейтін екен өзін" деп мазақ етеді. Одан сайын ашуы келген келін қанша дегенмен осал жердің қыз емес қой, мақтаншақ палуанға қарап: "Көрерміз кімді кім жеңетінін. Мықты болсаң көп сөзді қойып шық кілемге" дейді. Екеуі боз кілем үстінде күресіп кеп береді. Алғашқыда өзіне толық сенімді болған жігіт келіншектің күресіне немкеттілеу қарайды. Бірақ болдыратын емес. Әбден ашуға булыққан әйел палуанды атып ұрып, астына басып біраз отырады. Еркек басымен әйелден жеңілген палуан кірерге тесік таппай әбден қорланады. Елге қарайтын бет жоқ, содан бет ауған жаққа қарай ауып кеткен екен. Әйткенмен жігіттің наласы бар ғой, палуанды жеңген әлгі келіншек көп өтпей қатты ауырады. Ол уақытта қазіргідей дәрігер қайда, ел аузында жүрген бір емшінің дерегін алып, іздеп барып жағдайын айтады. Сонда әлгі емші мұны ары-бері қарап: "Сенің кеселің өте ауыр екен. Ер адамның үстінен аттап кеткен жерің бар ма еді? Егер бар болса, сол еркекті тауып кешірімін алуың керек, сонда ғана саған ем қонады" дейді. Сырқатты жанына батқан келіншек қасына күйеуін ертіп, баяғы өзі жеңген палуанды іздеп жолға шығады. Ай жүріп, апта жүріп, әлгі палуанның еліне барса, ол әлде қашан іш құса болып өліп кеткен екен. Енді қайтеді? Міне, осы жерде әйел адамның ақылды болатыны тағы да бір дәлелденеді. Ол ең болмағанда палуанның киімі бар шығар, соны беріңдер деп палуанның өзімен күрескен кездегі киген шекпенін сұратып алады. Оны өз күйеуіне кигізіп, 3 рет басын иіп кешірім сұраған екен. Содан көп ұзамай түс көріп, түсінде палуан кешірім берген аян арқылы білдіреді. Осылайша ол ауруынан құлан таза айыққан екен. Бұдан шығатын түйін: ешқашан әйелді кемсітіп, төркінін тілдеп, намысына тимеу керек. Екіншіден, мейлі ол бала болса да, әйел адам еркектің үстінен аттауға болмайды. Үшіншіден, киімде де кие болады. Сол үшін киімді ешқашан аяқ асты етпеңдер. Сәкен Жүрген, оқыған Қуат Ахметжанов. Мәлімет elana.kz сайтынан алынды.